Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kımbatlı balalar, biz bugün tağda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür bayanına arnalgan, onun adamgerçilik sifatlarına, onu tuğma, bolmıstık sifatlarına arnalgan, bizdin süyükti Peygamberimiz attı kitapta odan ere okuda jalgastıramız. Ötken sabahımızda biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adamlar men karım batmasında nindi ulu minizge iye bulgan. Ol kalzyndagan, bırak kalzyndagan kezde eşkaşan ötirge aytpaytın. Jäne onun kalzyny tek jüröktörde jakındататın kalzyny bolgandygyn. Jäne eger ol tipti karız alatın bolsa oğan jaksı närse men kayıratın. Jäne ol konaq kütetin, özü de konaqqa baratın. Ol kedei немесе бай деп айырмайтын адам. Кез келген жерге қонаққа шақырса, кез келген жерге қонаққа баратынын. Ал енді бүгінгі сабағымызда біз Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның басқа да сипаттарымен танысатын боламыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның бүгін біз қалайша жүріп тұрғанымен танысатын боламыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жүрісі өте тез де болмайтын. Бірақ өте баяу да болмайтын. Ол орташа жүретін. Бірақ оның жүрісі тез жүруге жақын болатын. Бірақ ол тездеу, жылдамдау жүрсе де, бірақ оның жылдамдау жүруі оның жүрісінің сәнін, әдемілігін бұзбайтын. Ол өте әдемі және оның жүрген кезде қатты дауыс естілмейтін. Біреулер жүрген кезде аяқ киімін тарсылдатып, немесе жерге сүйреп аяқтарын, немесе ізінен біреу кетіп баратса, бірден білесің біреу кетіп баратқан, иә, сонда қатты дауыс шығарып жүреді. Жоқ, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жүрісінде ешқандай дыбыс болмаған, өте әдемі болған. Ол өзінің жанындағы сахабаларына осып жүретін әдетте, және олар оның ізінен жетіп алуға тырысып жүретін, яғни тездетіп жүретін. Ол аяғына сандали де киіп жүретін және жалаң аяқта жүрген күндері болатын. Кейде оның сахабалары керісінше оның алдында жүретін, бірақ ол солардың соңында жүретін кездерде болған. Ол өздерінің сахабаларымен жүрген кезде бір өзі немесе қасында біреумен жүрген кезде немесе жалпы солардың ортасында жүрген кезде болады екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Аллахты қалай зікір еткен? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның Аллахты зікір етуі ең көркем түрдегі зікір ету болған. Аллахты зікір ету деген сөз не деген сөз? Аллахты еске алу және тілге алу. Еске жүрекпен аламыз, тілге тілімізбен аламыз. Яғни зікір айту деген сөз Аллахты еске алып, сол Аллахтың атын немесе Аллахқа мадақ айту, немесе Аллахқа шүкіршілік айту. Зікірдің түрлері қандай? Мысалы, субханалла, вальхамдулилла, ла илаха илалла, аллаху акбар, ла хаула ва ла қуата илля билла. Осы зікірлердің бәрін және басқа да көптеген зікірлерді Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізге өсиет етіп қалдырып кеткен. Кімде кім Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның әр сәтте, иә, күн бойында айтатын зікірлерін жаттап оқып соларды білгісі келсе, мұсылман қорғаны деген керемет кітапша бар, өзі кішкентай ғана. Кім балалар содан күніне бір зікірді жаттайтын болса, мысалы үйден шыққанда, үйге кіргенде, олардың көбін сендер білесіңдер, бірақ намазда айтылатын зікірлерді оларды да білесіңдер, бірақ солардың ішінде сендер білмейтін де зікірлер бар. Сондықтан да егер сендер екі күнде бір зікір жаттайтын болсаңдар, онда көпке ұзамай қысқа уақыт ішінде сол бүкіл Пайғамбар айтқан зікірлердің көбін айтатын боласыңдар. Сол мұсылман қорғаны кітабын жаттап алған боласыңдар. Ол Аллахты жатқан кезде де, ұйқыға кеткен кезде де зікір ететін, ұйқыдан тұрған кезде де зікір ететін. Бүкіл оның сөздері Аллахты зікір ету сөздері болатын. Ол үйден шыққан кезде де Аллахты зікір ететін, үйге кірген кезде де зікір ететін, мешітке кірген кезде де зікір ететін, мешіттен шыққан кезде де зікір ететін. Ол таңғы зікірлерді айтатын, кешкі зікірлерді айтатын.
Және ол киім киген кезде зікір айтатын, киімді шешкен кезде де зікір айтатын. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізге дәретханаға кірген кезде зікір айтуды үйретіп кеткен. Және дәретханадан шыққан кезде, дәрет алған кезде, дәрет алып болғаннан кейін айтатын зікірлерді үйретіп кеткен. Түш кірген кезде айтатын зікірлерді үйретіп кеткен. Тамақ жеген кезде, азаннан кейін айтылатын зікірлерді, әр намаздан кейінгі айтылатын зікірлердің, жаңа ай шыққан кезде айтылатын зікірлерді, жел болған кезде, жаңбыр жауған кезде, аспанға, мысалы, егер біз самолетпен, немесе автокөлікпен жолға шығатын болсақ, сапарға, немесе әуеде ұшатын болсақ, немен ұшақпен, сондай кезде қандай зікірлер айту керек солардың барлығын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салям бізге үйретіп кеткен. Әрі соларды біз үйренеміз десек, әлгі мұсылман қорғаны деген кітаптан табуымызға болады екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салям сондай ақ бізге адамның тума жаратылысына сәйкес болған бізге сүннеттерді үйретіп кеткен. Ол не деген сүннеттер? Ол адам баласы адам болғандықтан Адам алейхиссаламнан бастап сол сүннеттерді істеп келеді. Ол сунанул фитра деп айтылады. Яғни адамның болмыстық, адамдық болмыс, адам болғаннан кейін соны істеу керек. Сол адамдық болмыстың сүннеттері. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям 10 нәрсе адамдық, адамның болмысының жаратылысының сипаты болып табылады. Біріншісі мұртты қысқарту. Екіншісі сақалды жіберу ер адамға. Үшіншісі тісті тазалау. Келесісі мұрынды сумен жуу, шаю. Келесісі тырнақты алу. Келесі ол не? Қолды жуған кезде бармақтардың арасын және мына буындарын жуу. Буындарын жуу. Одан кейінгі тағы бір адамның болмыстық сипаты сүннеті. Ол қолтықтың астындағы түктерді алып тастау. Және дененің басқа да жағындағы, яғни ана ұятты жерлерде болатын түктерді алып тастау. Және осы хадистің жеткізушісі 10-шы затты ұмытып кеткен дейді. Міне осы нәрселер әрбір мұсылман адам болғандықтан істеуге тиіс нәрселер екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салям әлде бір нәрсені істейтін болса, ол соны жақсы нәрсе болатын болса ол соны оң жақтан істеуді жақсы көретін. Мысалы, киім кисе, оң жақтан бастап киюді жақсы көретін. Мысалы, жейде кисе, немесе өзінің қамисін кисе, бірінші оң жеңін кіргізетін, немесе шалбар киетін болса, бірінші оң аяғын киетін. Егер аяқ киім киетін болса, бірінші оң аяқ киімін киетін. Тамақ жейтін болса, оң қолымен жейтін. Сондықтан да мешітке кіретін болсақ, оң аяқпен кіреміз. Тура сол сияқты аяқ киімді шешкен кезде сол аяқты не істейміз? Бірінші шешеміз. Оң аяқты бірінші киеміз. Мешіттен шыққан кезде сол аяқпен шығамыз. Егер дәретханада дәрет алатын жерлерді, тазалайтын жерлерді тазалаған кезде, қай қолмен тазалаймыз? Сол қолмен тазалаймыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бүкіл жақсы нәрселерді оң қолмен істеген. Ал жиіркенішті, ұнамсыз нәрселерді сол қолмен істеген екен. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям егер басын қаратын болса, ол не оны түгелмен қырып тастайтын, не түгелмен қалдыратын. Яғни бір жерін қырып тастап, басқа жерін қалдырмайтын. Сондықтан да кейбір адамдардың бүйтіп шашының бір бөлігін қырып тастап, қалғанын қалдырып қою, ол дұрыс емес. Түгелмен бір жағын қырып тастайды да бүйтіп, бір жағын қалдырып қояды. Немесе мынаның бәрін қалдырып қояды да, мынаның бәрін қырып тастайды ғой түгел. Ол дұрыс емес екен. Егер ол қыратын болса, түгел қырып тастайтын. Егер қалдыратын болса, түгел қалдыратын. Ол өте мисуақ қолдануды жақсы көретін. Мисуақ деген ағашты білесіңдер, тісті тазалағыш, дәмі өте керемет. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям
ол Раббымызға өте ұнамды, Раббымыз жақсы көретін нәрсе және ауызды тазалайтын нәрсе деп айтқан. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям оны үнемі үйге кірген кезде де, мешітке кірген кезде, намаздың алдында тіпті ұйықтаған кезде оның несі жастығының қасында тұрған. Ұйқыдан оянған кезде бірінші ол тісін тазалайтын болған. Өте жаман көретін болған адамның аузынан ұнамсыз иіс шыққандығын. Сондықтан да ол өте көп хош иістер қолданатын болған. Пайғамбарымыз салақ, миск көп қолданатын болған. Әтір көп қолданатын болған. Оның өзінің иісі керемет болған. Әрі ол әтір қолданатын. Әрі егер көшеден өтсе, немесе әлде бір жерден өтсе, мына жерден Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өткен деген көп уақытқа дейін соның иісі қалатын болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізге сондай-ақ не мұртымызды, сақалымызды алудың, түктерімізді алудың мерзімін бекітіп берген. Сондықтан да Анас ибн Маликтен жеткен хадисте Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізге мұртымызды қысқартудың және тырнақтарымызды алудың мерзімін 40 күннен асырмауды бұйырды деп айтқан. Яғни 40 күнге қалдырмай тырнақты алу керек. Ер адамдар 40 күнге қалдырмай мұртын қысқарту керек. Әйтпесе аузына кіріп кетеді. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қалай сөйлейтін болған? Ол өте әдемі, керемет сөйлейтін болған. Бірақ оның сөзі, мынау кейбір адамдар әдемі сөйлеймін деп өзінше бір көрініп тұрады ғой, жасанды түрде болғандығы. Жоқ, ол өте қарапайым сөйлейтін, өте қысқа сөйлейтін. Ол көп және жай бір көркемдетіп, әшекейлеп сөйлемейтін. Адамдарға өте түсінікті тілмен сөйлейтін. Оның тілін, айтқан сөздерін анау шөлден келген бәдәуи, яғни оқымаған шөлдің тұрғындары да түсінетін. Оның сөзін оқыған сауатты, мәдениетті адамдар да барлығы түсінетін. Сондықтан да оның сөздері өте түсінікті болған. Және ол асықпай сөйлейтін болған. Бірақ асықпай деген сөз кейбір адамдар бүйтіп тілін шайнағандай қылып, ондай қылып сөйлемейтін болған. Оның сөйлеген сөзі өте ұнамды болған. Яғни ол өте айқын сөйлеген, нақты сөйлеген. Және ол қасындағы адамдар егер көріп жатса, әлде бір нәрсені түсінбей атқан шығар деп, ол сол айтқан сөзін үш рет қайталайтын болған адамдар түсіну үшін. Және ол әрбір айтқан сөзін сол адамдар соны есінде сақтап қалу үшін анық айтатын болған. Қажет болса қайталайтын болған. Ол қажетсіз сөйлемейтін болған. Әрі егер сөйлейтін болса, онда қысқа, бірақ өте нұсқа сөйлейтін болған. Яғни өте мазмұнды сөйлейтін болған. Мазмұнсыз, қажетсіз нәрселер айтпайтын болған. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям адамның исламының ең жақсы көрінісі ол өзіне қатысты емес нәрселерге кіріспеу дейтін болған. Яғни адам өзіне қажетті емес нәрсеге кіріспеу керек. Яғни өзіне қатысты емес нәрселер туралы сөйлемеу керек. Егер сөйлейтін болса, қажеттілікпен сөйлеу керек екен. Және ол ешқашан боғауыз сөз, немесе бір балағат сөздер, немесе бір ұятсыз сөздер айтпайтын. Ешбір жағдайда айтпаған. Және ол ешқашан дауысын көтеріп, ешкімге айқайламаған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям күлген кезде ол тек жымиятын. Дауысын қатты шығарып, біреулер қақылдап күлетіндей қылып ешқашан күлмеген. Бірақ өте қатты күлгені оның жымиғаны көбірек болатын. Және оның не көрінетін? Мынау азу тістерінің шеті көрінетіндей етіп жымиятын. Ол өксіп жыламайтын. Кейбіреулер дауысын шығарып өксіп жылайды, ой, ондай қылып жыламайтын. Және дауыстап жыламайтын. Бірақ оның көздерінен жас ағатын. Және ол жылап атқан кезде оның тыныс алуы терең болатын, тереңдеп кететін. Кейде ол әлде бір адамның қайтыс болғаны үшін жылайтын. Мысалы, кейбір сахабалары қайтыс болған кезде ол жылаған. Өзінің немерелері қайтыс болған кезде ол жылаған. Өзінің балалары қайтыс болған кезде ол жылаған.
Немесе ол өзінің үмметі үшін, е, сол үмметін жағдайын ойлап, болашақта не болатындығын соған жылайтын. Жаны ашып жылайтын. Кейде ол Аллаһтан қорққандықтан жылайтын. Кейде ол Құранды оқып отырып жылайтын. Немесе ол бұл хадисте келгендей өзінің сахабаларына Құранды оқытатында соны тыңдап отырып соған жылайтын. Бұлардың барлығы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссаламның сүннеті. Ал енді ол қандай құтпа айтатын болған? Ол өзінің құтпасын не жерде тұрып айтатын болған? Немесе мінберге шығып айтатын болған? Немесе түйесінің үстіне шығып айтатын болған? Және Джабир деген сахаба, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уәссалам сахабасы, пайғамбарымыз Аллаһтың елшісі саллаллаху алейхи уәссалам адамдарға құтпа айтқан кезде оның көздері қызаратын, оның дауысы өте жоғары болатын. Және ол құтпа айтқан кезде дауысы ашуланғандай болатын. Яғни қандай ашуланғандай? Әлде бір қауіп келе жатып, иә, сол туралы ескертетін адам қандай айтады адамдарға? Ей адамдар, абай болыңдар деп айтады ғой, иә. Тура сол сияқты ол осындай құтпа айтқан кезде сондай дауыспен айтатын және сондай бір ашуланған күйі көрінетін. Ол әрбір құтпасының алдында Аллаһқа мақтау мадақтарын айтатын. Және ол егер адамдарға әлде бір нәрсені жеткізу қажет болатын болса, ол сол үшін құтпаға тұратын. Яғни орнынан тұрып соларға құтпа айтатын қажеттілік болса. Демек оның құтпаларының түрі екі түрі болған. Қажеттілік бойынша кез келген уақытта тұрып құтпа айтатын. Әрі мысалы әдетте белгіленген өз уақытымен айтылатын құтпалар. Мысалы жұма құтпасы, айт құтпалары сол сияқты. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның құтпалары ешқашан адамдарды жалықтырмайтын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам құтпаларды ұзақ айтпайтын және көп құтпа, күн сайын құтпа айтпайтын. Неге? Өйткені адамдардың жүректері үнемі оларға уағыз айта берсең, олар шаршайды, жалығады. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға құтпа аптасына бір-ақ рет мұсылмандарға шариғатта бекітілген. Ол қай күні? Жұма күні. Аса жоғары Раббымыздан бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға лайықты үммет болуымызды және соның жолын ұстануымызды, сол арқылы Аллаһ тағаланың мейіріміне бөленіп пайғамбарымызбен бірге, шахидтермен бірге, салихалы құлдармен бірге Аллаһтың Жәннаттың фирдаус бақтарында болуымызды нәсіп етуін сұраймыз. Субханака Аллаһумма бихамдик, әшхаду ан ла илаха илля анта, астағфирука ва атубу илейк.